Армысыз алаш жұрты, қайырлы күн, көрермен Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирде көрерменмен тоғысуда. Бүгін 26 наурыз, бейсенбі, көктем мезгіліндегі ең ұзақ демалыстан шығып жатқан баршамызға белсенді еңбек аптасын тілейміз. Көтеріңкі көңіл күйде күніміздің керемет өтеуіне себепші болады, ендеше жымиып, жүзіміз нұрға шомылып жүрсін қымбатты көрермен. Ал дәл қазір әдеттегідей ән айдары кейін хабардың қонақтарымен таныстыратын боламын. Қатарымызға енді ғана қосылған көрермендер үшін қайырлы күн дейміз Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Тікелей эфиріміз қымбатты көрермен ел іші өнер кеніші демекші бүгінгі біздің студиямызда өңіріміздегі өнерпаз жастар жиналды. Қош келдіңіздер. Қымбатты жастар, жалынды жастар деген себебі қазіргі таңда заманға сай осы
әнін де сөзін де өзін жазып, осы бір әншілік өнерін дамытып жүрген жастарымыздың бірі ең алдымен Нүркенмен жақынырақ таныссақ. Қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл-күйіңіз қалай, жақсы ма? Көңіл-күйіміз өте керемет. Осы бағдарламаға қонақ келіп, қонақ болып келіп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Енді жақынырақ таныса жатармыз. Менің өзіңіз білесіздер. Менің есімім Нүркен Амангелді. Қазір интернет бетінде барлық жерде осы атпен жүрміз. Бірнеше әндеріміз, бейнебаяндарымыз жарық көріп жатыр. Сол әндердің осы бүгінгі бағдарламада бір-екі әнді айтып өтеріміз деген ойдамыз. Жақсы, Нүркен, рахмет. Енді сіздер қазір жол жүріп келдіңіздер, иә? Қай ауылдың тумасы? Осыған кеңірек тоқталсақ және жаныңыздағы жолдастарыңызды таныстырсаңыз. Біздер қасымдағы Айбек деген бауырым, менің өзімнің досым, бір жағынан көмекшім, организаторым, бүкіл концерттерімізді осы жігіттер ұйымдастырады. Біздер Жалпақтал деген елден келіп отырмыз. Батыс қазақстан облысы Казталов районы, Жалпақтал ауылы. Сол жерден, ол жерден талай-талай дарынды жандар бар. Солардың бірі болып сіздердің алдарыңызға келіп отырмыз. Айбек те сол Жалпақталдың тумасы. Мен де сол жақта негізгі туған жерім Жаңғала. Жолы деген жер, бірақ қазіргі кезде Жалпақталдамын. Міне Камила деген, өздеріңіз білерсіздер, жердің бетін жарық қылған жұлдыз деген клипте түскен қыз, осы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде оқиды. Арғы жағын өздері таныстырып жатыр. Камила, қош келдіңіз. Енді Step Up би ансамблінің би тобының мүшесісіз, иә? Жалпы беші ретінде біздің өңірімізге танымал жандардың бірісіз. Енді бүгінгі біздің жалпы басты кейіпкеріміз деуге болады, ол Нүркен, иә? Нүркен шығармашылығын қазіргі таңда осындай сіздермен байланыстырып, өзінің бейне баяндарының санын көбейтуде. Бүгінгі таңда қанша бейне баяныңыз бар? Екі бейне баян түсіріліп жарыққа шықты. Үшіншісі енді соған жұмыс жасап жатырмыз. Ол үшінші бейне баянға осы аталған қасымдағы жолдастарым түседі деген ойдамыз алдағы уақытта. Жақсы. Камила, қош келдіңіз. Жағдайыңыз жақсы ғой? Жақсы. Енді би өнеріне сіз қашаннан бейім едіңіз? Мен 3 жастан бері билеймін. 3 жастан? 3 жасымнан, кішкентай кезімнен бастап билеймін. Қазіргі таңда Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда билейміз. Step Up би құрамында. Ал енді бейнебаянға түсу туралы ұсынысты қашан қабыл алдыңыз? Жалпы бұрынғы арманыңыз бе осындай бейнебаяндардан көріну? Ондай ойым болған жоқ. Осы бейнебаянға түсуге менімен билейтін, менің руководителім, Step Up-тың жетекшісі Сұлтан Даутов мені соған әкелген болатын. Солай-солай осы клипке де келіп түскен болатын. Қалай екен бейнебаянға түскен? Аманатпен ақылдастық. Осы енді қыздар, басты рөлге қыз керек болды. Сосын Аманат сол Сұлтан Даутовпен екеуі енді араласады екен. Сол Сұлтан осы Камиланы ұсынған ғой. Сосын маған фотосын жібереді. Сосын біздер бір жақты келісіммен Камиланы бекіттік. Сол бейнебаянға өте жақсы алып шықты деп ойлаймыз. Және сіздің бейнебаяныңыздағы тағы бір кейіпкерді бірі, ол бізде Айбек. Айбек Меңдешев, иә? Жалпақтал ауылының тумасы, жас өнерпаз, ұйымдастырушы, әрі асабалық қызметті де атқарады. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді толығырақ айтсақ, сіздің жұмысыңыз жөнінде қандай мақсатыңыз бар өнер саласында? Енді менің бүгінгі таңдағы жасап жатқан жұмысым жаңағы той топыр, асабалық қызметім бар. Оған қоса жаңағы осы Нүркен бауырымыздың жаңағы концерттерін ұйымдастыру, яғни ұйымдастырушы болып қызмет атқарамын. Ұйымдастырушы. Яғни барлық біздің концерттеріміз осы жігіттер. Ербол Бозаев деген тағы бір досым бар. Сәлем жолдап қояйын. Сол жігіт бар, осы Айбек Меңдеш. Осы екеуі барлығын істейді. Бүкіл біздің концерттеріміздің. Енді мақал бар, иә? Өнер адамның көркі қалай жұмсаса да өз еркі дейді. Яғни адам бойындағы талантты түрлі жолмен халыққа танытады. Енді сіздің мақсатыңызды білсек, өнер саласындағы нақты. Біздің мақсатымыз
Көп мақсат көп қой, арман көп, мақсат көп. Мен енді былтыр ән айтып жатырғанда да аранжировщиктерге ән беремін ғой былтыр. Шымкенттің белді-белді деген аранжировщиктеріне ән беремін. Аға, мына ән деген қалай да хит жасау керек. Қалай да халыққа өту керек. Деп, сонда айтады, енді Құдайдан, енді Құдайдан тілейсің ғой, ар жағы еңбек арқылы барлай келеді дейді. Сонда менің түсінгенім, еңбектеніп сол белгілі бір мақсатқа өзіңнің қойған жоспарыңа жету ғой. Менің ең үлкен мақсатым енді көптің бірі болмай. Осы жерде айтайын. Көп әншінің бірі болмай, ең алдыңғы қатардағы әншілердің бірі болу ғой Қазақстандағы. Біздегі Нұркеннің ерекшелігі ол әннің сөзін де, әуенін де өзі жазады. Солай ғой? Иә. Демек ақындық қырыңыз да бар. Сазгерлік қасиетіңіз де бар. Иә. Енді жігітке жет өнер де аз дейді. Бұның өзі дегенде өз алдына бір өнер ғой. Жаңағы әуенмен сырласу, жаңағы жырларды жарыққа шығару, ән айту да ол үшін дауыс болу керек. Бұл кімнен дарыды? Бұл жас кезімізде, бала кезімізде анамыз ән айтатын. Содан бастап анамыз әнге жақын. Сондықтан да енді анамыздан бізге дарыған шығар. Енді ақындық бұл біздің жақындарымыздан, ағаларымыздан келді деп ойлаймын. Шерняз Бақтып дегенде менің ұстазым болды кезінде. Ерасыл Бақыттың әкесі. Сол кісі бізді. Қазіргі біздің чемпионымыз дейсіз. Ерасыл Бақыт екеуміз бір үйде жатқанбыз. Мен солардың қолында тәрбиеленгенмін. Сол жігіттің әкесі мені отырғызып кітап оқытқызып қойды. Осы кітапты бітірмесең сен үйіңе демалысқа бармайсың. Қандай кітаптар? Абай жолы, көшпенділер, тарихи романдарды. Мүмкін мен қазіргі кезде мен көп жерде айтам, мен рушыл емеспін деймін. Ондай қатты руға салынбаймын. Көбімді көп айта бермеймін. Мен жершіл емеспін деймін. Себебі бірнеше жерде өзім қызмет жасадым, үш жерде ме тұрдым. Мен ұлтжандымын деймін де. Оның ұлтжандылықтың бір келген себебі сол тарихи кітаптардан бәлки содан шығар мен қазір. Мүмкіндігінше өзімді ғана ойламай осы өнермен халыққа қызмет ету менің бір армандарымның бірі, мақсаттарымның бірі. Осы өнер саласында еркін жүзгеніңізге қанша жыл болды? Өнер саласында негізі айттым ғой, негізі бала кезден бастап армандаймыз. Дегенмен бір жұлдыз жанатын, жолыңыз болатын шақ болады ғой. Бала кезде бәрі де қолына микрофон алатын. Бала кезде сол белгілі мақсатпен мен Алматыға барған 2011-лерде барған, бірақ ол жаққа барып, мен енді белгілі бір адамдар күтіп тұрғандай, мен жұлдызым жанып кететіндей сол жаққа бардым. Бірақ ол жақтан мен түсінімді, сен өзіңді өзің көтермесең, сен ешкім көтермейтін. Сосын ол жақтан ештеңе шықпады, мен кері қайттым, бүкіл арманымды крест қойып тастадым. Мынау әншінің баласы әнші, депутаттың баласы депутат болады екен, біздерге сол өзіміздің қызметімізді жасайық, жүйтіп. Сосын кейіннен қайта мақсат қойып, кейіннен осы жолға келдім, осыдан бір жарым жыл бұрын нақты мақсат қойып, әнді жазып бастадық. Алғашқы әніміз Жауапсыз жүрек деген 2019-дың қаңтарында жарыққа көрді. Содан кейін тынымсыз барымыз салып еңбек етіп келеміз. Бүкіл қаражатты болсын, барлық энергияны болсын осы өнерге салып. Бұл енді арманға немесе мақсатқа жетудің ең тиімді жолы аянбай еңбек ету. Себебі дарынды адам көп, мен айтам, дарынды адам көп, не көп, әнші көп, не көп, әнші көп деген сөз бар, ол негізі ол нәрсе қате. Менің ойымша әнші көп емес, тек просто бір-екі ән жазды көп, соның бәрі әнші етті, бірақ көп ұзаққа шабатын әншілер ол аз. Сынып қалады көрінесе, екі ән, үш ән әрегетсе болды, содан енді тасылайды. Біздің мақсатымыз, сөзіңіздің жаны бар. Дегенмен біз қазақ халқы әншілердің, сал-серлердің ұрпағымыз. Әудемейтін қазақ жоқ деп айтып жатады ғой. Біздің қанымызда, жанымызда осы бір әдемі әуеннің ізі бар. Кез келген қазақ бір шумақ өлеңді дауысы жетсін жетпесін айталады. Яғни осы талантты да дамытудың өзі бір еңбек болып саналады. Енді талант пен дарын дегенді шатастыруға болмайды. Талант туа бітсе, дарын жүре бара қалыптасады. Сіз осының қайсына өзіңізді жатқызасыз? Дарын жүре бара қалыптасады. Дамиды, иә.
Мен енді талантпын десем, мына біреулер ойлауы мүмкін, е мына несін не алып отыр? Білмеймін енді, халық білер енді. Бірақ енді туабетті өнер ғой негізі. Бағасын беретін халық. Бағасын беретін халық. Жайлап-жайлап еңбексіз ештеңе болмайды, еңбектеніп. Еңбекпен шығады ғой дарын. Себебі өзінің адам өзінің күшін еңбектенбей білмейді екен. Мен соған көзім жетті де. Еңбектенген сайын, әрекет еткен сайын өзінің сенің мүмкіндігің ашыла береді. Алға қарай жүре бересің, жол табыла береді. Сен бір орында отырсаң, сен қанша жерден дауысың 4 октава болсын, көмектеспейді саған. Музыкалық біліміңіз бар ма? Ұстазыңыз деп кімді айта аласыз? Ұстазым деп мен айттым ғой, бірінші ұстазым маған домбыра үйреткен, мен өзі екі ұстазымды ғана мойындаймын. Домбыра үйреткен Әселден әпкем. Себебі ол маған кәдімгі қуып ұрып жүріп домбыра үйреткен, соның арқасында барлық әндер айтысқа да шықтық сол домбырамен. Екінші мені кітапқа баулаған, жаңа айттым, Шернияз Бақыт деген, ол да менің ақындық өнерімді қалыптастырған ұстаздарым. Басқа да ұстаздарым көп, бірақ ең бастысы сол екі жан деп ойлаймын. Осы екі жан себепші болды деп ойлайсыз, қазіргі таңда осы әншілердің қатарында жүруіңізге. Жақсы, енді біздің студияға домбыраңызды ала келдіңіз. Енді жастайыңыздан домбыра шерткеніңізді айтып өттіңіз, иә, бала шағыңыздан осы өнерге бейім екеніңізді. Қазір осы домбырадан сізден қонақ кәде сұрасақ, қандай ән шырқап бересіз, немесе күй ойнап бересіз? Жоқ, күйді экзаменде ғана ойнағам. Одан кейін күй ойнаған жоқпын. Қандай ән шырқаймыз? Өзіміздің әніміздің бірі «Сенің ғана алдыңда» деген ән бар. Авторы өзіңіз? Авторы әні де, сөзі де, өзімдікі сол әнді енді көптен бері домбырамен айтқан жоқпын. Мүмкіндігінше айтып көрейін. Ал көрейік, тыңдайық, қымбатты көрермен, бағасын бірге берейік. Сосын мына қонақтарымызды сөзге араластырып отырайық. Көкжиектен нұр төгіп күлет көзім, сенің ғана алдыңда сөйлеу қиын, сенің ғана алдыңда жүрексізім. Сенің ғана алдыңда ақталмаймын, түсінсін деп жанымен сезім керек. Сенің ғана алдыңда мақтанбаймын, мақтануға тұрарлық болғым келіп. Өзің жайлы ой ойлап түнге дейін, көкжиектен нұр төгіп күлет көзім. Сенің ғана алдыңда сөйлеу қиын, сенің ғана алдыңда жүрексізбін. Жүрек мынау мазасыз сый алмайды, сендік мынау сезімге сол мұң келіп. Сені ғана ойымнан шығармаймын, сол жүректің иесі болғым келіп. Өзің жайлы ой ойлап түнге дейін, көкжиектен нұр төгіп күлет көзім. Сенің ғана алдыңда сөйлеу қиын, сенің ғана алдыңда жүрексізім. Өзің жайлы ой ойлап түнге дейін, көкжиектен нұр төгіп күлет көзім. Сенің ғана алдыңда сөйлеу қиын, сенің ғана алдыңда жүрексізім. Сенің ғана алдыңда сөйлеу қиын, сенің ғана алдыңда жүрексізім. Бәрекелді, қошеметтеп қояйық, алғысымызды білдіреміз. Енді бұл махаббат жыры ғой, иә? Қандай адам болмасын, енді бір махаббатты басынан өткереді, иә? Жауапты болсын, жауапсыз болсын. Енді бір қыздың алдында сөйлеу қиын ба, әлде қазір халықтың алдында тікелей эфирде сөз саптау қиын болып отыр ма? Әрине, бірінші халықтың алдында сөз саптау қиын ғой. Әрине, халықтың құдіреті басады. Оның үстіне тікелей эфир деген сөз бар. Былай эфирлерді
барынша мүмкіндігінше еркін отырасың. Жақсы, Нұркен, рахмет. Енді әрине әншіге бағаны беретін ол бірден бір халық. Енді сіздің замандастарыңызға, достарыңызға сұрасақ. Енді осындай әндерді әсіресе отырыстарда жақсы айтады біздің жастар, иә? Нұркеннің әндері осы өзінің туған жерінде немесе қандай да бір ортада, бір ауыл аймақта болсын, қаншалықты танымал? Шырқайсыздар ма өздеріңіз? Я ол енді міндетті түрде жаңа барған жерлерімізде кейде сұрап жатады Нұркеннен. Домбыра мен бір осы әніңді айтып берші деп. Кейде жаңа көп болады ғой енді жаңа мейрамхана емес үйдегі нәрселерге шықтайтын құдалық дегендер болады. Сондайға да жаңа шақырып алып, осы әнің жақсы сенің келіп бізге шырқап берші деп. Өзіңіздің қандай өнеріңіз бар? Енді сіз ән айтпайсыз. Мен ән айтуын айтам, енді бірақ авторлық әндерім жоқ, әндерім жарық көрген жоқ. Бірақ та өзімнің бойымдағы қасиет ол жаңағы актерлік қасиетті. Жаңағы мектеп кезінен бастап, бірінші сынып оқығаннан бастап, мен жаңағы мектептің сахналарында, одан кейін 6-7 сынып оқығанда жаңағы аудандық мәдениет үйінің сахналарында басты рөлдерде ойнап жүрдім. Енді актер болу бала арманыңыз болды. Бұған қадам жасадыңыз ба? Бұған қадам жасаған жоқпын. Неліктен? Енді Нұркеннің сөзіне қарасақ, жалпы жетпейтін мақсат жоқ, орындалмайтын арман жоқ. Сізді не тоқтатты? Енді не тоқтатты дегенде, оның жалпы... Ата-ана ма, әлде қалай? Өзіңіздің ішкі бір жан дүниеңіз бе? Тартып қалған артқа? Жоқ, жан дүнием еш нәрсе менің артқа тартқан жоқ. Жаңа ойымда болды, мектеп бітіргеннен кейін актерлік оқуды қалайда тәмамдап шығу деген. Жаңағы енді үйдегі ата-анам рұқсат бермеді. Актерлік туралы мен де айта кетейін. Айбек деген өзі кішкене қобалжып отыр. Айбек бар ғой, мен айтайын сізге, мақты актер. Мен бұны айтам, мен сені тамада ретінде көп аса қатты да не деп ойлай алмаймын. Әнші ретінде де, бірақ актер ретінде мен сені қатты бағалаймын да, себебі миллионерге түсіргенім сол. Бұл өзіміздің ортамызда неше түрлі образдар салады. Кемпірдің рөлін, шалдың рөлін, барлығын салады. Өте бір керемет дарыны бар да, оны тек ашу керек. Камилада сондай бір актерлік қабілеті өте бір жақсы. Оны біздер жердің бетін жарқылаған жұлдызда байқадық. Сүйемкада ешқандай ұялмайды, қысылмайды деген сияқты. Өзін еркін сезінеді. Камила үйренген ғой сахнаға, иә? Айбек жаңағы белгілі бір себептермен оқуына түсе алмай қалды. Бірақ қазірдің өзінде бұл жолды жалғауға тырысып жүрсіз. Тырысып жүрмін. Иә, міндетті түрде. Басым болсақ клипке түсіп жатады. Негізі менің арманым деген клипке түсу емес, негізі менің арманым киноға түсу болатын. Енді бастап жатырмын, алла қаласа оқуға түсем ба деген ой бар. Сол спектакльде басты рөлді ойнаймын ба деп жүрмін. Енді қандай спектакль? Мұнайдар Балмолданың Жалпақталдағы жалын 14 атты кітабының тұсаукесері болған болатын. Жаңағы сол спектакльде мен басты рөлде Қобаштың рөлін сомдаған болатынмын. Ол енді өз қателеспесем бір 2 сағаттық 3 сағаттық спектакль деймін. Оны осы Орал қаласына да келіп қойған болатынбыз. Жақсы. Енді еш нәрсе кеш емес, иә? Қазіргі таңда бәрі де болады, мүмкіндік бар, тек өзіңіздің ынта жігеріңіз болса болғаны. Бізге көрерменіміз хабарлама жіберіпті. Сәлеметсіздер ме? Күншуақ бағдарламасы қайырлы күн. Бүгінгі жігіттерге, қызымызға шығармашылық табыс тілеймін. Орал қаласының тұрғыны, тұрақты көрермендеріңіз Нұрғалиева Марал ханым дейді. Алғысымызды білдіреміз. Енді қымбатты көрермен үшін тағы бір мәрте ескертейік, кейін хабарымыз тікелей эфирде өтіп жатыр. Сондықтан да егер де студия қонақтарына арналған сауалдарыңыз, тілектеріңіз болса, бізге қоңырау шалуға немесе хабарламаңызды жазбаша түрде біздің ісіміз етіп жіберуге болады. Мен қонақтарға міндетті түрде жеткізетін боламын. Енді жаңа бейнебаяндарға тоқталсақ, мен миллионер емеспін. Жердің бетін жарық қылған жұлдыз, иә? Үшінші қандай әнге түсірілмек? Үшінші соның тақырыбын мен сізге құпия қалдырғым келіп отыр. Себебі шыққан кезде әдемі болсын депті. Қазір айтып қойсам, оның идеясы деген бар. Қызық болмай қалады, иә? Идеясы деген бар, идея ұрланып кетуі мүмкін деген сияқты бір жағынан. Енді бейнебаянның нақты идеясы кімнен болады? Нақты идеясы негізгі сценарийін
өзіміздің қасымызда жігіттер жазғысы келіп жатыр негізі. Сізге азынша оны ақпарат беріп кетейін. Әннің қандай болатын жөнінде. Ән болып айтылмаған, жыр болып жазылмаған, сурет болып салынбаған қазақ қыздарына бір керемет, қазақтың сұлу қыздарына арналған бір тамаша ән болады деген ойдамыз. Сценарийін клиптен де Алла қоса Аманат ағамыз өзіміздің сол суреттеген ойдамыз. Сценарийін өзіміздің балдар әртүрлі деңгейде құрастырып жатыр. Бейнебаян түсіру қиын ба екен? Бейнебаян түсіру оңай деп те, қиын деп те айта алмаймын. Қаржылық жағынан кім көмектеседі сізге? Қаржылық жағынан осы күнге дейін, дәл осы сіздің алдыңызға келгенге дейін барлығын өзім жасағам. Барлығын өз қаражатыма істедім. Енді алдағы уақытта жанымызда дос болар, айналамызда жүрген жандар жайлап қолға алып көмек етеміз деп жатыр. Сөйтіп жайлап бірігіп түсіреміз деген ойдамыз. Жора жолдастарыңыз көп. Жора жолдастарымыз. Жақсы, рахмет. Енді Камиламен тілдесе отырсақ, Камила өз сөзінде айтып кетті, 3 жасынан бимен шұғылданады. 3 жас ерте емес пе? Ол кезде қандай болдыңыз, есіңізде ме өзі? Ол кезде биге алғашқадан басуым есімде жоқ. Бірақ ата-анамның айтуы бойынша мені қолымнан жетектеп, сол үйірмеге апарған болатын. Сол кезден бері әлі сол сферада жүрміз, билеп жүрміз, сахнада жүрміз, сахнадан түспей жүрміз, Құдайға шүкір. Енді бидің өзі спорт дейді, бұл тұрған спорт, яғни дене қимылдары үздіксіз қозғалыста болады. Бұл жаңағы адамның физикалық тұрғыда жақсы болуына септігін тигізеді. Жалпы бидің пайдасын біздің қыздарға айта өтсеңіз. Бидің пайдасы жаңағы сіз айтып кеткендей, дене бітіміне, адамның өзінің фактурасына, көркемдігіне қатты әсер етеді. Көңілді жүруіне әсер етеді. Әдемі болып жүруіне, иә? Үнемі қимылдап жүретін адамдар көңілді жүретін. Дұрыс айтуыңыз. Жақсы. Сәлеметсіздер ме, Күн Шуақ бағдарламасын қарап отырмын. Сіздерде қонақта отырған менің құрдасым Айбекке және қасындағы серіктестеріме сәттілік тілеймін. Биіктен көріне беріңіздер деп хабарламасын жолдапты Айбектің құрдасы. Иә? Сыныптасы Аяжаннан деп артынан жазып жіберіпті. Жақсы? Айбек дайындап қой. Енді біле білсем, сіздер ауыл-ауылдар алайсыздар. Солай ғой. Иә. Бұл қашаннан басталды? Нақтырақ айтып кетсек, толығырақ. Нақты концерт, ең бірінші концерт айтайықшы. Енді біздің деген жаңа ауыл-ауылды аралап, гастрольдік сапарда, ән сапарда жүреміз. Ең алғашқы осы қыс мезгілінде басталды ғой, осы 2000 ақпанда басталды, иә. Ең алғашқы айын кешіміз жаңағы енді ең бірінші концертіміз Көршілес ауылда берген болатынбыз. Жаңа жол деген Көршілес ауылда. Жаңа ең бірінші концертімізге енді ол кезде концертке шыққан жоқпыз, әлі білмейміз ғой, концерттің несі қандай екен. Сол жаңа ең бірінші концертке түс қайта сағат 3-ке қойдық. Жұма күні, жұмыс күні, яғни түскі сағат 3-ке қойдық. Кешкі 8-де басқа ауылда концерт. Екісімен жасап қойдық қой. Сол концертке, ең алғашқы концертімізге тек қана 7 кісі жиналды. 7 кісіге. Көңілдеріңіз түскен шығар. 7 кісіге билет саттық. Енді біздің көңіліміз түскенмен мына Нұркен айтқан болатын жаңа көңілдерін түсірмеңдер, әлі жиналады, талай 100 адам, 200 адамның алдында ән кештерін қоямыз. Енді одан кейін жаңағы бір қызықтар болады ғой, ой басталды да, концертке кісіні қалай жинасақ болады. Жаңағы содан бір ой келді, барған жерлерімізге, жаңағы барлық ауылдарымызға бір екі сағат ерте барып жаңағы ДК-ға аппарат құрып, жаңағы колонканы сыртқа шығарып қойып, ән жіберіп қойып, жаңағы концерт келіп жатыр деген сияқты. Осылай ән кешіне келіңіздер деп. Көмегін тигізді ме бұл әдіс? Көмегін тигізді. Және де кейде көшені аралап, роутермен айқарап шығамыз, концертке келіңіздер кешкісін деп. Көмегі өте көп тиді. Бұны әлі ешкім істеген жоқ. Көмегі тиді. Сонымен 100 адамның алдында өнер көрсету мүмкін болды ма? Болды. Мүмкін болды, 100 адам, 200 адамның алдында. Қателеспесем Петемарда, иә? Жанғалаудан Петемар ауылында 200 адамның алдында өнер көрсеттік. Оның өзі бір жетістік деп ойлаймын. Зал тола болды.
кибер жерлерде сахна менин аз орундуктун аз болгон себеби туруп турган кездерде болду. Атмосфера деген энди булай араптасаң керемет. Ондай сезинди сен башка жерде сезинесиң. Тип өнөр адам түшүнөт дейсиз го, я? Дегенмен максатка жетипсиздер, я? 7 адамдан басталып 200 адамга улашкан экен. Жаксы. Одан да үлкөйнөт 300, мүмкүн 400ге де жетсиздик. Жалпакталда коёюн деп жатырбыз го. Жалпакталда концерт. Оган баары, жүрүптүн баары келемиз деп атырып дайындалып атып, биз де жаксы бир дайындыкты баса кеткенбиз. Бирок алтыда өздөрүңүз билетиндей запрет болду барлыгына. Тыйым салынды мерекелик кештерге, думандарга. Э, ол кеш кийинен Алла болсо май немесе одан кийин кайда міндетті түрде өтеді деген ойдамыз. Бұны енді жақсы жағынан қабылдау керек, себебі сіздерге жақсы мүмкіндік беріп тұр, иә, дайындалуға. Одан да мықты керемет кеш өткіземіз. Ойлар қосылып жатқан шығар, иә. Сценарий өзгеріп, жатыр. Жақсы. Қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы келіп отырған жас әнші Нүркен бауырымызға сәттілік тілеймін. Батыстан шыққан жарық жұлдыз болуына тілектеспін. Нүркеннің бойынан қарапайымдылық көрініп тұр дейді біздің көрермендеріміз. Жақсы, рахмет. Енді осы орайда әуезді әнге, әдемі бейнебаянға кезек берсе, қымбатты көрермен, біздің арнамен бірге болыңыздар. Сұхбатты міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Арна қосулы отырсын. Жай болса арайланған қатыгез қараулыққа жолаймада біреуді жақсы көрген қандай жақсы нұрланып кетеді екен барайна жақсы көру не деген керемет өмірді сезінуге қуанып көзінуге адамға жақсы көру керек айды ке жарық күнде ғашық боп қалғанымды шаңықтым мен келбетің көз алдымда ойымда сен өзіңді жақсы көрем талыппын мен жақсы көру не деген керемет өмірді сезінуге қуанып өзіңе адамға жақсы
Хабарымызды жалғастырамыз қымбатты көрермен, Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы өзінің тікелей эфирін жалғастырады. Бүгінгі бізде қонақта тағы бір мәрте айта кетейін. Өнерпаз біздің өрендеріміз, жігіттеріміз, қызымыз Нүркен, Айбек және Камила. Енді сұхбатымызды одан әрмен жалғай отырайық. Енді жаңа көрдіңіздер ғой, әдемі бейнебаян болды. Бейнебаянда ән салған біздің күлі қазаққа танымал осы батыстың өнерлі жігіттері. Енді адамды өсіретін байқау ғой. Сіздер қатысыңыз ба сіз? Осы жайлы негізі байқауға жасқана сияқтылары мен қатысып деп айта алмаймын. Жоқ, дегенмен облыстың төңірегінде. Көлемінде, ауданның көлемінде бір-екі жерге барғаным бар. Барғаннан кейін енді әркімнің өз фишкасы болады, мен ойлаймын, әркімнің өзінің бір мақты жағы болады. Менің мақты жағым, мен байқауға қатысуда мен мақтымын деп айта алмаймын. Мен ауылда да мен талай адам озып кетеді ән айтып жаңа байқау, егер байқаумен салыстыратын болсаң. Менің артықшылығым ән таңдау, сосын сөзге мән беру, идея ойлау, идея жағымен сосын еңбекпен көп нәрсені алуға болады. Әртүрлі. Мысалы қарап тұрсаңыз, жетістікке жеткен әншілер Қайрат Нұртас, Төреғали. Төреғалиді мысалы байқауға қатыстырып көріңіз. Айта алмаймын, Төреғали байқаудың әншісі деп. Ол байқаудың әншілері бар. Жалпы әр әнші. Байқаудың әншілері бар. Халық сүйіп тыңдайтын бірде бір әні болмайтын. Сондай да бір кейбір. Сол керемет әншілеріміз секілді дейсіз ғой. Сіз де осы сол жандар секілді хит әндерді дүниеге әкеліп, халықтың ортасында мағыналы мәнді әндерді әкелу ғой. Мәнді мағыналы идеясы бөлек, сөзі өзгеше, әуені бір әдемі. Қарап отырасың, Алматының әншілері жетістікке жетіп отыр ғой. Хиттар сол жақтан шығады. Неге біздер батыстан шығып кеттің де? Басты мұрат хит әндерді неге әкелу? Сіздегі, иә? Біздегі. Оның алғашқы этаптары мен миллионер емеспін деген қазіргі таңда Той Думан арнасында жүріп жатыр. 100 000-нан асып кетті просмотры. 100 000-нан асып кетті, 105 000-ға тақады. Ол егер де алдағы уақытта 1 000 000-ға да барады деген ойдамыз. Қазіргі кезде көптеген тойларда қосылып жүр. Жердің бетін жарық қылған жұлдыз деген клипімізде бір 40 000 айналасында просмотр жинады. Қазіргі таңда өте бір қарқынды жүріп жатыр интернеттегі біздің жұмысымыз. Жақсы. Рахмет. Енді байқау туралы айтып кеттік, яғни байқауға арналған дауыстар болады, иә? Кен көлемді. Дұрыс айтасыз. Сіздің ортаңыз осы той, мерекелер, біздің концерттік думан әндері, иә? Иә, бізде енді той деп нетпейді ғой. Бірақ сазды әуендер, мысалы, лирика бар, патриоттық әндер бар, көңілді әндер бар. Патриоттық әндерді шығасыз. Иә, патриоттық мен қазақпын деген ән бар, мысалы. Оның диапазоны үлкен, былай қарап тұрсаңыз. Оны конкурсқа да айтуға болады, негізі. Сондай бір алдағы уақытта енді диапазоны кең әндерді де жазу ойымызда бар, конкурсқа қатыспасақ та. Жақсы, рахмет. Енді Айбекпен әңгімемізді одан әрмен тарқатайық. Айбектің орындалмаған арманы, иә, актер болу еді, бірақ қазірдің өзінде де қадам жасап жүр. Кеш емес қой, қазіргі нешедесіз? Қазір 20-дамын. 20-дасыз. 20 деген енді жаңадан басталып келе жатырған саты ғой. Сізге қай қорына түскіңіз келеді? Осы Орал қаласында жаңа Құрманға саз көзінде негіз ойлаған режиссерлік мамандығына түсем деп, сол бойынша тәмамдап шығам деп. Енді алдағы уақытта Алла қаласа сол оқу орнына түсу ойда бар. Жаңа енді бейнебаянымызды бермесем бұрын сапарларыңыз туралы сыр шерткенбіз. Алдағы уақытта қандай ауыл аймақтарға бару жоспарда бар? Алдағы уақытта енді ең бірінші жаңа бағана Нүркен айтты ғой, өзіміздің Жалпақталда ауылымызда әнгеше белгілі себептерге тыйым салуына байланысты жаңағы болмай қалды деп, енді ең бірінші Алла қаласа сол концертті беру ойда бар. Одан кейін жаңағы ауылдарды кішкене қоятырып аудандарға ауыссақ па деген ой бар. Енді сіз ұйымдастырушы болғаннан кейін жаңағы жарнамасын жасайтында сіз, иә, афишында жаңағы ұйымдастыратынсыз ғой. Иә, қасымда өзімнің осы өмірдегі өнердегі баяғыдан бірге келе жатырған бауырымыз бар, Бозаев Ербол деген, сол екеуміз
барлыгын жасайбыз, жана жарнаманы да жасайбыз. Энди ұйымдастырушылық қабілетіңіз жақсы дамыған, иә? Осы салада өзіңіздің жаңа оқуыңызды жалғастырғыңыз келмей ме? Сіз қайда білім алдыңыз? Мен сол өзімнің ауылымда жаңағы менің негізгі мамандығым деген қазіргі жүріп жатқан неме мүлде сай келмейді. Менің мамандығым бітірген мамандығым құрылысшы. Құрылыс мамандығы. Бірақ өнерді шексіз жақсы көресіз. Иә, шексіз жақсы көремін. Осы біздің қасымызда жүріп те клиптерге түсіп, болашақта мүмкін киноға түсетін шығар мен ойлаймын. Басты мақсатым сол киноға түсу. Біз өстіп киноға түсіңіз келеді. Комедия жанрына түскім келеді. Комедия. Енді комедия бұл өте қиын жанрдың бірі, адамды күлдірте білу. Бұл үлкен өнер. Осы күлдірте аламын деп ойлайсыз, иә? Драмасы. Дайындаламыз, нетеміз. Жақсы. Енді көбіне драма, мелодрама адамдарды қызықтырып жатады ғой. Сіздің бір жақсы қасиетіңіз комедиядағы бір рөлді сомдау екен. Арманыңызға жетіңіз деген тілек айтамыз. Енді Нүркен, сіз қазіргі таңда нақты қызметіңіз қайда? Менің қазіргі қызметім Жалпақтау ауылы дейді. Енді бұрын аудан статусындағы үлкен елді мекен ғой. Жалпақталдағы Жалпақтал балалар өнер мектебі деген ұжым бар, мекеме бар. Сол мекемеде қызмет жасаймыз. Яғни онда үлкен дарынды адамдар бар. Онда мен олардың барлығын шәкіртімін десемін де болады. Барлығынан барлық ақыл кеңестерді сол кісілерден өнер мектебіндегі жандардан ұстаздардан сұраймын. Мынаған қалай болады, мынаған қалай болады. Менің әндердің ноталарын сол мектептің заучы Гүлгүл Бақтыбайқызы деген түсіреді. Әндерімді сараптап отырамын, ағаларының ақыл кеңес сұрап отырамын. Қасымдағы Айдар ағайым бар, Асхан ағайым бар. Осы жандардан үлкен ақыл кеңес сұрап отырамын. Былай істесек қалай болады, былай істесек қалай болады. Ол кісілер менен гөрі бір көргені бар. Өнердегі азаматтар, Жалпақтал ауылының беделді өнердің азаматтары, сол жандардан ақыл сұрап отырамын. Енді осындай бір мүмкіндік беріп отырған үнемі мен басқа үнемі қолдап демеп отырған осы ұжымыма, ұжымымыздың басшысы Қуаныш Сәбитұлына үлкен алғысын білдіргім келеді. Жалпы қолдаушыларыңыз көп. Әрине бұл қуантады. Бәрекелді дейміз. Енді Нүркен жаңағы сөз қылған екі бейнебаяныңызды, бірі мен миллионер емеспін, екіншісі жердің бетін жарық қылған жұлдыз. Осы бір екі әннің бірін қазір біздің студияда орындап берсеңіз. Жердің бетін жарық қылған жұлдызды орындап көрейік. Микрофонды бере қояйық. Айбек арқылы төрлетіңіз. Көрермендер ән тыңдауға дайын. Жердің бетін жарық
да алғысымызды билдиремиз. Бир тойга барып кайткандай болдук го. Я, тойдун тойда көбүнө осындай әндер чыркайсыз, я? Арине. Осы әнді мен миленде эмеспин де, осы әндерди чыркайбыз. Я, той демекші, бірақ дәл қазір біздің халқымыз үшін осындай той томалақтардан тыйылатын кезең, енді бұл тапсырманы да сіздер сақтап жүрген шығарсыз, я? Қазіргі таңда енді мерекелік шаралар ешқандай той топыр. Я, әрине, қазіргі уақытта той топыр біраз уақытта тоқтап тұр. Бұл әрине халқымызға айтарымыз әзірге бірлік пен осы бір біздің басымызға келген, қазақ елінің басына келген, бүкіл әлемнің басына келген белгілі бір індетті қайтаруымыз керек. Ол үшін барлығымыз үйімізде отырғанымыз дұрыс деп бізде бір үндеу тастаймыз. Үйде отырып тойдың әндерін тыңдап үйде билеп алуға болады. Е, үйде қазір бір жақсы бала-шағамызбен, бала-шағамен көрісіп, барлығы бір отбасымен арқаша жарқа болып отырған жай бар барлығының. Бір абыр-сабырдан тыныш салатын кез ғой. Қазір бүгінгі хабарымыздың мақсаты да сол, яғни осындай әнмен халықтың көңіл күйін көтеріп, я, біздің еліміздегі осындай бір жағдайды көңілдендер шырғанға не жетсін негізі. Я, көбіне көңілдендер шырғайсыз. Көбінесе мүмкіндігінше көңілдендер шырға отырсамыз. Жақсы. Енді құрметті қонақтар, эфиріміз уақыты шектеулі ғой. Сіздерден тілек сұрасақ дейміз. Камила? Камила, микрофонды берейік, Камила. Құрметті көрермендер, осы елімізде болған жағдайға қарамастан, сақтық шараларын қолданып, көңілдеріңізге шаттық тілеймін, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын. Жақсы, рахмет. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Қосылам дейсің. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі күн, бүгінгі эфир туралы. Бүгінгі күн, бүгінгі эфир туралы өте қатты ұнады. Сіздердің Ақжайық арнасына шығармашылық табыс тілейміз. Енді еліміздегі ағаларымызға, жеңгелерімізге, аталарымызға, әжелерімізге, қазақ еліне осы бір жаңағы қазақтың басына келген сауық тілейміз, амандық тілейміз. Індеттен одан да шығармыз, Алла қаласа сауық тілейміз, амандық тілейміз, елбасымыз аман, жұртымыз тыныш болсын дегіміз келеді. Жақсы. Көп-көп рахмет бағдарламаңызға қонақ қылып жатырғаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі бағдарлама тікелей эфирде болса да бір жақсы бір атмосферада өтті деп ойлаймыз. Сізге сіздің ұжымыңызға, Ақжайық арнасына үлкен шығармашылық табыстар тілейміз. Биіктен көріңіздер. Халыққа берерлеріңіз азаймасын, көбейсін. Енді әрбір адам бір ашылмаған жұмбақ, иә? Сол жұмбақтың шешімін жұртшылыққа жеткізіп, сіздердің тараптарыңыздан жаңалықтар аштық деген үміттеміз. Алдағы уақытта амандықта жүздесуге жасын, шығармашылық жұмыстарыңыз тоқтамасын деген тілек айтамыз. Қымбатты көрермен, осылайша Күн Шуақтың бүгінгі шығарылымы тәмам. Сақтық шараларын естен шығармайық. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.